Парижде әйгілі суретші Пабло Пикассоға арналған Пикассо 1932 атты көрме ашылды. Экспозицияда оның 100-ден аса туындысы бар. Мұндай көрме Парижде бұрын соңды болмаған. Өйткені бұл жолы суретшінің бір жыл ішінде салған туындылары ғана көрермен назарына ұсынылды. Ұйымдастырушылардың айтуынша 1932 жыл оның шығармашылығы шарықтаған кезең. Сол жылы оның 300-ге тарта туындысы жарық көрген. Париждегі мәдени шара ақпанның 11-іне дейін жалғасады.